Той үстінде тойханасы су астында қалған түркістандық кәсіпкер өтемақы ала алмай жүр. Қызыл су кесірінен айырылған бизнес өкілінің жұмысы бүгінде толықтай тоқтап тұр. Қарамағындағы 20 шақты маманда жұмысы жүр. Дүние мүлкі толықтай бүлінген нысан иесінің сөзінше арнай құрылған комиссия шығынды дұрыс есептемей отыр. Мәселенің мән-жайына Мақсұт Жарылқасынұлы үңілген болатын. Жаңбыр жауған күні қонақтары үстел үстіне шығып кеткен тойхана осы. Сайсаладан аққан су сол күні осындағы барлық жеке бөлмелер мен екі үлкен залға басып кірген, салдарынан ішіндегі барлық дүние мүлік жарамсыз күйге түскен. Мынаның бәрі сынып кеткен, жарамайды. Бұның бәрін шығарып тастады. Артынша аудан әкімдігінің арнайы комиссия келіп есептеу жұмыстарын жүргізген, сөйтіп шығынды 6,5 миллион теңгеге бағалаған, бірақ кәсіпкер залал көлемі одан әлдеқайда артық екенін айтуда. Әкімшілікке айтқанмен баратын жеріне бара бер деді. Ауданға барасың ба, облысқа барасың ба, біз жазып беріп жібердік деді. Мысалы шығыным жетеді, 6,5 миллион деген не ол? Қазір забордың өзін 6,5 миллионға тұрғызасың. Қызыл су кесірінен мейрамхананың 50 метрге жуық бетон қоршауы құлаған, су тиген ағаш орындықтарда ісініп жарамай қалыпты. Ал тойхана жұмысын тоқтатқан, мұнда еңбек ететін 20-ға жуық азамат жұмыссыз қалған. Осы қанағат кафесінде істеп жатқаны бірталай жылдың көлемі болды. Осы жерден нанымызды тауып отырмын. Екі студентімді осы жерден нәпақамды тауып оқытып отырмын. Арасында қазақтарда білесіз ғой, кредит деген нәрсе бар. Кредитімізді жауып отырмыз. Міне осы су тасқыны болғалы бері қарай әлі жұмыс жасап жатқан жоқпыз. Іштегі нәрселердің бәрі сынып кеткен, ол жарамайды. Дүние мүлікті айтпағанның өзінде кәсіпкер қаншама тапсырыстан қағылған, сондықтан биліктен шығын көлемі дұрыс есептеліп өтелсе дейді. Аудан әкімдігі болса, бағалау жұмыстары тәуелсіз компаниялар жүргізетіндігін алға тартып, жауапкершіліктен қашып отыр. Біз қазнеса мекемесімен жұмыс жасап жатырмыз, мемлекеттік мекеме. Солардың қорытындысымен ғана бағасын ақтарған болатын. А жалпы біз мына базардың базардағы нарықтың жағымен үш базардың несін алып отырмыз ғой. Солай бір ортақ тұрғын үй жаңа кәсіпкерлік иесін келісіммен ғана ортақ бағамен төлейтін боламыз. Аудан әкімі орынбасарының айтуынша өтемақы келесі айдың 15-ine дейін төленеді. Ауданда жиынтығы 6 үй жарамсыз күйге түсіп 500-ге жуық мал қырылған, одан бөлек 27 қора қопсы құлаған, олардың барлығына әлі толық өтемақы төленбеген. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен бизнес арнасы, Түркістан облысы.